Күз бен қыс асқабақты жиі тұтынатын кезең. Ол ең пайдалы көкөніс. Осы орайда қазақ картоп және көкөніс шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының ғылыми сараптама бөлімінің жетекшісі, ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты Нүсіпова Айгүл Орысбекқызы сіздерге асқабақ жөнінде бірнеше кеңестерін айтады. Асқабақ қандай көкөніс? Настоящее время в Казахстане очень. Қазіргі таңда Қазақстанда және әлемде асқабақтың үш түрі кең таралған. Олар қатты қабықты, ірі жемісті және мускатты. Мысалы, дәл алдымызда асқабақтың екі түрін әкелдік. Карина деп аталатын бұл түрі ірі жемістілерге жатады. Ал бұл афродита, ол мускатты, яғни шырынды құрғақ емес болып келеді. Жалпы бұл көкөністер әр түрлі пайдалы дәрумендерге мол. Килокалориясы тым аз, бар болғаны 29 килокалория. Нөмірі бірінші диеталық тағам. Асқабақтың дәндері де фосфор, калий, кальций, марганец секілді дәрумендерге бай. Оның медицинада жиі пайдаланады. Құрамдағы каротин бойынша көкөністердің ішінде асқабақ бірінші орын алады. Шырынды болып келетін мына афродита түрін тағамға жиі пайдаланамыз. Каринада керісінше құрғақтығы басым. Оны көбіне отқа жасауға, пеште отқа қақтап пісіруге, қуыруға болады. Нан тоқаш өнімдерінде дайындайды. Асқабақ және медицина. Ресей медицинасында асқабақтан жасалған тіквейол деп аталатын дәрі өндіріледі. Тіквейолдың бір қасығында ғана 3 келі өнімде болатын микроэлементтер бар. Сонымен қатар асқабақты ішек қарын жол ауруында, бауыр, бүйрек, негізінен бауыр гепатитімен ауырғанда дәрігерлер көкөністің осы түрін пайдалануға кеңес береді. Асқабақ дәні кішкентай балалар үшін өте жақсы ішек құртын айдағыштары. Ерлердің простатит ауруына да ем. Бал қосып, ет тартқыштан өткізіп, кешке қарай термосқа ыстық суға салып, ертеңіне де ішуге де болады. Пайдалы қасиеттері көп. Дәндерін алғанда жумау керек. 7-15 күн аралығында кептірген дұрыс. Дәндерін қуырғаннан гөрі күнге немесе бөлме температурасында кептірген пайдалы. Асқабақты қалай таңдаймын? Асқабақты таңдар алдында ең алдымен асқабақтың түсіне назар аудару керек. Түсі сары болуы тиіс, жасыл болмағаны жөн. Егер асқабақтың түсі жасыл болса, онда каротин ақшылдау болады. Каротин дегеніміз жеміс құрамында болатын сарғыш қызғылт пигмент. Ол ағзада ыдырап бөліну арқылы А дәруменіне айналады. Негізінен піскен асқабақтың сырты қанық сары түсті болады. Асқабақаларда міндетті түрде сабағының болғанына назар салыңыз. Егер сабағы болмаса, өнім бүліне бастайды. Өнімді бақшадан жинау. Асқабақты бақшадан жинар кезде ауа райы жауын шашынсыз, құрғақ болғаны жөн. Сол кезде ол бір жылға дейін бүлінбей сақталады. Сырты сырылмаған, сабағы бар асқабақты сақтаған дұрыс. Әйтпегенде көкөніске инфекция түсіп кету қаупі бар. Жалпы асқабақты бақшадан жинап алғаннан соң 30 күннен кейін тұтынған пайдалы. Өйткені сол кезде ол әбден пісіп, жетіледі. Каротин мен микроэлементтер жинайды. Жинар алдында жасылдау болады. Қоймада тұрып, әбден пісіп, сол кезде сырты сары түске енеді. Асқабақтың салмағы қанша болғаны жөн? Асқабақтың салмағы әртүрлі болады. 2, 3, 4, 5 келілік асқабақтар да бар. Үйдегі отбасының көлеміне қарай сатып аласыз. Егер асқабақ әбден пісіп кетсе? Наурыз айларына қарай асқабақ қатты пісіп кетуі мүмкін. Сол кезде оны сыртын тазалап жуып, ұсақтап турап, немесе бірнеше бөлікке бөліп, мұздатқышқа салып тағамға пайдалана беруге болады. Ғалымдарымыз сапалы асқабақ өнімін алуда бірталай еңбек етуде. Қазақстанда асқабақ өндірісінің болашағы да жоқ емес. Мәселен, мына екі асқабақтың түрін Қазақ ұлттық аграрлық университетінің магистранттары өсірген. Минералдық тыңайтқыштар арқылы топырақтың құнарлығын жоғалтпай жоғарғы өнім алу. Осы мақсатта біз асқабақтың екі түрін зерттедік. Ол біреуі афродита және карина өсімдіктері. Бұл жерде өсімдіктің минералдық элементтерін сақтай отырып және биологиялық қасиеттерін сақтай отырып біздің мақсатымыз жоғарғы өнім алу.